үшінші құркүйекке арналған жұлды жорамал. Тоқты, сын айтылып жатса, оған өкпелеуші болмаңыз. Бұл күні өзгелермен достық қарым-қатынаста бола білсеңіз, бір талай шаруаңызды сәтті аяқтай аласыз. Тығырықты мәселелерді басқа шақырынан көруге тырыссаңыз, олардың шешімін көп ұзамай міндетті түрде табасыз. Торпақ, таң атысымен-ақ көптеген шаруаларды оңтайлы шешуге шамаңыздың жететінін түсінесіз. Позитивті көңіл-күйіңізді барынша дұрыс қолдануға тырысыңыз. Ең басты ереже, ұрыс жағдайына жол бермей, қызбалыққа салынбаңыз. Егіздер, сәттілікке жету үшін өзіңіздің әлсіз тұстарыңызды ажырата біліңіз, бәлкім жоспарларыңызда шикілік бар шығар. Тек өзіңізді барынша қайрай түсіп, жүйелі әрекетке көшіңіз. Шаян, көз қорқақ, қол батыр, сенімділік жетіспей тұрған секілді. Бұл күні қандай жағдай орын алса да, қойған мақсаттарыңызды аяғына дейін жеткізуге тырысыңыз. Әрбір әрекетіңізді жіті ойластырып, тәжірибесі бар адамдармен кеңесуді де ұмытпаңыз. Арыстан, жаңа бастамалар үшін күн сәтті болмақ. Бүгінгі күннің жағымды тұстарын сәтті пайдалана білсеңіз, міндетті түрде жақсы сәттіліктерге қол жеткізесіз. Бекеш, өзгерістер жасап, артық салмақ түсіретін нәрселерден құтылғыңыз келе ме? Бұл күні осыны жасауға мүмкіндік бар. Бүгінгі күні жұмысыңызда атқарар шаруалар өте көп. Барлығы дерлік сіздің назарыңыз бен күш салуыңызды талап етеді. Таразы, аса жеңіл күн емес, дегенмен де мәселелермен бетпе-бет келгенде мұңайып отыратын уақыт жоқ. Отбасыңызда да, жұмысыңызда да барлық мәселелерді оңтайлы шешуге таң атысымен ақ кірісіңіз. Саршаян, бүгін қаржы жағынан да, жұмыс жағынан да мәселелер туындауы мүмкін, алайда ерте берілмеңіз. Барлық мәселелерді жүйелі түрде шешу үшін өзіңізге мүмкіндік беріңіз. Есіңізде болсын, жеке мәселелеріңізді ешкімге айтпай, тек өзіңіз ғана шешуіңіз керек. Мерген, өзгелердің пікірін тыңдау сіз үшін жағымсыз болса, олардың пікір айтуын сұрамаңыз. Егер өзіңіз сұраған болсаңыз, аяғына дейін тыңдап, іштей қорытынды жасауыңыз керек. Мергендерге айналасындағылармен тату тәтті болу кез келген жағдайда да тиімді жол болмақ. Тәуешкі, сәттілікке күнін тұтас жоспарлап, сол жоспарлар бойынша әрекет ететіндер ғана жетеді. Бұл күні достарыңыздың адалдығын байқауға мүмкіндік болмақ. Ең бастысы, өзіңіздің тарапыңыздан арам ойлардың болмауын қадағалаңыз. Соқойғыш, ашуға бой алдырып қойуыңыз мүмкін. Ақылыңызды ашуға беріп қоймас үшін таңнан бастап жақсы көңіл күйде болуға тырысыңыз. Бұл күні жауапты әрі маңызды шешімдер қабылдауды кейінге қалдырғаныңыз жөн. Балықтар, жұмысыңызда да, үйіңізде де өзгерістер жасап, түзетулер жасауға қолайлы күн. Жаңа ұсыныстарды қарастырып, алдағы уақытқа жоспар құруға болады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.